петропавлдағы екінші жылу электр орталығында жылыту маусымына дайындық қызған қазір мұнда екінші түтін мұржасы іске қосылған ол қалыпты режимде жұмыс істеп тұр қала тұрғындарын ыстық сумен үздіксіз қамтамасыз ету үшін қазір үш қазандық қосылса қараша айында олардың саны он бірге дейін жетпек биыл бірінші түтін мұржасының құрылысы басталмақ жоба дайын қазан айында іргетасы қаланып келесі жылдың сәуірінде мұржаның құрылысы басталады шаруаға жауапты мердігерлер дәл осындай жобаны павлодар қаласында қолға алған айта кету қажет ескі бірінші түтін мұржасының демонтажы мен жаңа нысанның құрылысы жылыту маусымына еш әсерін тигізбейді